Оқу маусымы аяқталды. Енді үш ай демалысты қалай өткіземіз деген сұрақ ата-аналарға маза бермей жүрсе керек. Жарты миллион баланың ата-анасына жақсы болды. Тегін лагермен қамтылмақ. Сосын мыңдаған бала ұшақпен тегін ұшатыны тағы бар. Ол тізімде нақты кімдер барын Егов куәгері жақсы білет. Гүлеке кеш жарық, сөз сізде. Рахмет, әріптес. Расымен 500 мыңға жуық оқушы тегін лагерге жолдама алатын болады. Бұған қатысты редакцияға келіп жатқан сұрақтар да көп. Барлығына рет-ретімен тоқталып, түсіндіре кетейін. Одан бөлек, әлеуметтік карта мен жәрдемақының өсімі туралы айтарым бар. Биыл еліміз бойынша балалардың жазғы демалысын өткізу үшін шамамен 10 мыңға жуық сауықтыру лагерлері жұмыс істейтін болады. Олардың дені қала не ауыл ішінде. Елді мекеннен алшақ табиғат аясындағы лагерлердің саны 218. Қолда бар ақпарат бойынша дәл осы демалыс орталықтарына арнайы санатқа жататын оқушыларды жіберу көзделген. Ол үшін үкіметтің арнайы қаулысы бар. Нақтырақ айтсақ, тегін жолдама мен атаулы әлеуметтік көмек алушылар, жетім балалар және өзге санаттағылар қамтылады. Бұл бағыттағы шаруалар қаражатты талап ететіні сөзсіз. Оның сомасы қанша екенін оқу ағарту министрлігінен сұраған едік. Ендігі бір мәселе, яғни балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру және оған қаражат бөлу, бұл жергілікті атқарушы органдардың құзыретінде. Әкімдіктердің ұсынған ақпаратына сәйкес, республика бойынша осы тегін жолдамамен қамту үшін биыл 508 миллиард теңгедей қаражат бөлінді. Қазіргі өңірлердің ұсынған ақпаратына сәйкес, бізде 3,5 миллионға жуық оқушыларымыз бар. Соның 500 мыңын, яғни жергілікті бюджеттердің есебінен демалтатын боламыз. Редакцияға сұрақ жолдаған ата-аналар тегін жолдамамен нақты бір отбасының қанша баласы қамтылатын сұраған екен. Салаға жауапты ведомство мемлекеттің көмегіне тек бір балағаны ілігетін айтады, ал іні қарындастары мектеп жанындағы шатырлы лагерге тегін баратын жеткізді. Ең бірінші шешімді қабылдайтын әр мектептің жанында қамқоршылық кеңестері жұмыс жасап тұр. Яғни ата-ана жазғы демалыспен баласын қамту үшін өзі, егер мен атап өткен жоғарыдағыдай санаттарға жататын болса, тиісті құжаттарымен қамқоршылық кеңеске өзінің өтінішін береді. Қамқоршылық кеңес қарап, шешімін шығарады. Тегін лагерь жайлы түсінікті деп ойлаймын. Қазақстан ішінде саяхаттауды жоспарлап жүрген отбасылар үшін жағымды жаңалық. Елімізде мемлекет тарапынан субсидияланатын Kids Go Free бағдарламасы бар. Жоба аясында қазақстандық балалар демалыс орындарына тегін ұша алады. Биыл 2000-нан аса бала тегін билетпен қамтылады деп күтілуде. Тек бағдарламаның арнайы шарты бар. Ол Қазақстан Республикасының азаматы болуы шарт. Бағдарлама турпакет алғанда ғана жарамды және де тізімдегі тур операторларды таңдауы қажет. Жалпы былтыр 1434 бала тегін саяхаттаған екен, толық ақпаратты сайттан біле аласыздар. Өзге тақырыпқа ойыссақ, өздеріңізге белгілі бірінші шілдеден бастап отбасының цифрлық картасы енгізіледі. Ақпараттық жүйеге қатысты әлі де сұрақтары көп қарашаның. Министрлік бұған дейін түсіндіргендей, цифрлық картада әр отбасының әл-ауқаты балмен бағаланады. Дәл осы мәселенің анық-қанығын білу үшін еңбек министрі Тамара Дүйсенованы сөзге тарттық. Жобаға жауапты министрлік бұны қате пікір дейді. Картаның басты мақсаты өңірлер бойынша жұмыссыздар санын анықтап, мемлекеттің көмегіне мұқтаж ба жоқ па соны білу дейді. Қазақстанда қанша азаматтар кедейшілік шегінде, немесе қанша оқушылар оқуға барып бармай жатыр деген ақпарат береді. Ол жалпы, ол кім, қайсы семьяда екенін көрсетілмейді. Бұл жалпы мына мемлекеттің немесе облыс әкімдері немесе аудан әкімдерінің шешім қабылдау үшін. Менің мысалы ауданымда мынанша азамат жұмыссыз екен. Сонда осы азаматтарды мен жұмысқа тартуым, қайсы санаттағы азаматтар, жастар ма, орта жастағы азаматтар, өзі мүмкіндігі шектеулі азаматтар. Сондықтан да ол бұл жалпы отбасының цифрлық картасы екі мәселе үшін істелінеді. Бірінші, шешім қабылдау үшін, екінші, азаматтарға проактивті түрде қызмет көрсету үшін. Айтпақшы, биыл бірінші шілдеден бастап екі бірдей санатқа жататын азаматтардың жәрдемақысы артады. Нақтырақ айтсақ, еңбек ету қабілетінен және асыраушысынан айырылғанда берілетін төлем 14,5%-ға өседі. Премьер-министр Алихан Смаилов тиісті қаулыға қол қойды. Айта кетсек, мұндай санатқа жататындарды қолдау шараларын күшейтуді президент тапсырған болатын. Ресми дерекке жүгінсек, елімізде мүмкіндігі шектеулі, яғни еңбек ету қабілетінен айырылған 92 мыңға жуық адам, асыраушысы жоқ 61 мың отбасы бар екен. Менде әзірге осы, сенбінің кешінде айнаны жіберіп алмаңыздар.